Хайырлы кеш, НТР каналы өз ішін дәвам етесіз. Яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Бүгінгі шығарылышының түп темалары. Қор е бұтқаға әйлене, я біз болып қата. Күйсіз хауа тұрышы түбән камаларға неде оңайсызлықлар кетіре. Автомобиль терезелерін қоралтсаң. Юхиде инспекторлары 14 шоферға біркітмә түзі. Балықлардың қойғыртып. Түбән камалар табиғатны сақлау акциясына қошылды. Құймақ бәйрәме. Байрам белән. Шәһәрдәшләр суық қышны ұзатып, жылы язны қарша алды. Яңа шығарылыш, яңалықтардан соң 21 жауап тапшыруын қораға тәқдим итәбез. Түбән камада хауа тұрышы өзгәре. Күн ішінде ғына ол бірнеше түрліге олышынырға мүмкін. Хауа температурасының ойнауын әтшесінде қор е бұтқаға әйлене, е бұз болып қата. Шол себепле тұраққымнар хұжалық қызметкерлерінің іші де бір мәбір орта. Олар шәһәр урамнарын тәртіпте тұтарға тырыша. Урам сібірішуге бүгін темір күрегін алып шығарға тұры келем, шынки тротуарға қотқан қорны бошқа шеше стартып болмайм. Хауа тұрышыны кенет өзгәруі ишік алты жиыштырушылары, коммуналшыларының дағы дәти тұрмышына өзгәрішлер кірті. Хауа тұрышының кенет өзгәруі юлларда қор бұтқасы барлыққа келуге кетіре. Аның білен күрешір үшін юлларға бірінші сменыға ғына 35 мақсус техника шыға. Коммуналшылар юллардағы қорны шестартып, сібіріп мақсус тұз қотнашмасы себелер. Комплекс лацуклендер предприятиесі директора білдіруінше, юлларға мақсус қомқотнашмасы сибу оңай нәтижеге кетіре. Узған елінің декабр ойында урамда 206 кіші емгені олған болса, бұйыл бұсан 132-ні гіне тәшкелете екен. Синоптиклар фаразлауынша, бүгін кешке хуа тұрышы минус 3-ке қадар түшеше, хамиде міне бұл күлеуклер әлбетті бұзға еленіп қоташақ. Шуады автомобильшілерге де, жеулілерге де, юларда соқ бұлырға кенгеш етілі. Арушын Есибатова, Рафаэль Рақипов, НТР Яңалықлары. 2 тонна гуманитар йөк бүгін түбән камалар мақсус харби операцияда қотнашушы йоқташларымызға керек йорақлар жіберді. Изгі іште тілегі болған хайыркім қотнаш алды. Солдатларының туғанларынан алып ұйышма предприятия қызметкерлеріне қадар. Исімлікте тепловизор, жылытқыш, киім салым, йоқы қопшықлары, азық түлік. Харбилерге бүлекке нива машинасы да берілі. Гуманитар ярдәмні шәһәрдәшләр өзләре алып барашақ. Алда оларына 2 күнлік йол күте. Аларға Алла тілесе алып барабыз, бүтін бой бірлеріне аларға тілейбіз. Исәнлік саулық, тауфик, исән сағын алар барып тұрсынар, алар бізні кітсінер, біздің жеткен әйбірлеріне қабул етсінер. Юхиде инспекторлары 14 шоферға біркітмә түзі. Автомобиллерінің олғы терезелерін тонировкалау бойынша рейд ұзды. Әлеккен машинер түшілерден хоқық бұзуны бітіруіне сұрылар, яке штраф язалар. Инспекторларының кесетулерін соңға сұқмаған кішілерді әлеге. Суд қорары бойынша шуынды 2 иратынан 4 тәулікке ебалар. Бүгінгі күнде түбән камада тонировкалы транспорт білен идәре ету фактларын болдырмау бойынша дайыми шаралар уздырылып тұра. Бір күн ішінде ғына шундай 14 хокук бозу ұшырағы тіркелді. Ескертіп өтерге керек, автомобиль терезесін тонировкалар қағидаларын бұзған үшін машина йөртушіге 500 сум көлемінде штраф салына. Түбән камалар балық бұлыр табиғатны сақлау акциясына қошылды. Қаракөл көлінде бәкілер бұрауладылар. Шорада аушылар, балық тұтушылар, ғадеттен тышқалар министрлығы қызметкерлері елда қотнаша. Білгішлер сөзлерінше февраль-март сулықлардағы жон елері үшін оңайлы түгіл, шынки оларға кислород жетмей. Балықлар өлерге мүмкін. Бәкіге бірнеше құлға солына, оларға су қотмасын һәм хауа кірсін үшін солам жейілі. Тишіклер ясылған орындарда бәхетсіздік
шыраклары болмасын үшін оларны Ирактан көрінерлік етіп бұтақлар білен белгілілер. Бұл юлы Қоракөлде 200-леп бәкі бұраулана. Эшсізлер кемим статистика мәліметлеріна қорағанда, қазір мәшғүлік өзегінде 931 кіші есепте тұра. 70% қатын-қызлар 13, 29 ешке қадарғы ешлер, 8% физик мүмкіндіклері шеклі түбен қамылар. Бүгінгі күнде ең керекілі хүнерлер – монтажшылар, бетоншылар, слесар, ремонтшылар, машинер түшілер, әм үретіп ябыштырушылар. Эш тәқдим етуші ұйышмалар 2000-ден артық орын ашық деп білдірген. Білгішлер жетмеу, мәғариф әм сәлеметлік сақлау үлкесінде де бар. Сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз, фотоларына WhatsApp-қа да жібер аласыз, аның номері 8917-9076-077. Мінгілеген құймақ пішірділер, самауардан қойнар шей білен сыйландылар, қорашқы яндырдылар. Түбен қамылар мой шабуыны белгілеп өтті. Суық қышны ұзатып, жылы языны қоршы алу бейремі ол. Күңіләш үшіралары қолық жаты үрті қоршындағы мейдан шықта ұзды. Онда бізнің шу түркімі де болып қайтты. Міне шулай жер бейулер білен түбен қамылар қышны затып, қияшлы язны қоршы алалар бейремді, ұлысы да күшісі де біктілеп қотнаша, екі зұр түгерек ясап, әйлен-бейлен ерілер. Бейкліктен түшірілген кадрларда мой шабуның ең қызған шағы. Байрам білен! Мой шабу бір отна дауам ете, хар күннің өз есімі хам мәғнәсі бар сынғысын холық зұрла білгілеп өте. Язны қоршылау бейрәмі қимақсыз боламыны, қияш көбік түгәрі қомыр ризығын урамда оқ пішірәлер, хар ұстаның өз рецепті. Күштенештен тілегі болған хар кім ауыз ете алды. Нәшуші күңілі бейрәмді, мой шабу бейрәмінде біз балаларға тәмтімнар таратабыз. Шахардашларымызны бейрәм білен құтлыйбыз. Изгітіліктер тіліп қалауыз. Күңілер сүйініп, тезірек язлар жетсіні едіп. Қышларына исен сау ұзатып, қаршы алып язларына. Амин. Ностығыны білен бейрімге келдім. Бек яқшы, бек күңілі бат. Қараттырам шыны. Шыннанда бейрам прологы көз алмыша қорарлық болды. Сәхнеде театрлаштырылген томаша көрсетілді. Артистлар мой шобуның ғырып ғадетлері білен тоныштырды. Коллективлар жер бүйлері білен холы көңілін көрді. Балалар үшін қызықлы ойыннар ұйыштырылды. Мой шабу бейремі ғадеттегі ше қорашқы яндыру білен темамлана шәхәр халқы біргәліп, ұзын қышны затып жылы язны қоршылай. Халық сынамышлары бойынша қорашқыдан қолған күл жилбен торалып, мұл ұңғыш хәм бәхіт олып келе. Әлігі бейремнен саң православы динін тұтушылар үшін өбейік бос башлана. Альбин Велива, Рафаэль Рақипов, Энтеренклары. Екі еш ғойлеге тұрақ шартларын яқшырту үшін сертификатлар тапшырылды. Есіңізге түшірем, ел башыннан район республиканың еш ғойлелерін тұрақ білен тәмінету программысында қотынаша. Дәулет субсидиясы федерал бюджеттан тұрақ майданы бейесінің 35% көлемінде финансылана. Бәхітілер есімлігінде Софиулиннар хәм Федоровлар ғойлесі. Оларға күтілген сертификатларына ішлікті дүшембіде шәһәр мэрі тапшырды. Яңалықлардан соң 25 жауап тапшыруын қораға тәқдим етебіз. Яңа шығарылыш жыршы Илгиз Шейхразиев ижатына бағышлана. Автор башқарушы өзі Йоршалы шәһәрінен. Әңгіме форматы үзіншәлікле. Тапшыру герои түрлі өлкеге қағылышлы сұрауларға жауап бере. Ижаты шәхси тұрмышы сәнғат. Программа Татмедиа Джуниор проекты қысаларында эфирге әзірлене. Қарағыз бұл видеоны, бұл бет қызық видео, менімше бік көңілі формат, мұнда интервьютерлер, менімше, мен яшырмеше бітіне бүріні. Әй, әйтірттілер менден.
Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, қамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі, шығарылышлар ВКонтакте жілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнашулар, кешлеріңіз тыныш қам матурысын.